Саламатсыздар ма? Бүгінгі дәрісіміздің тақырыбы JavaScript объектілері. Біз бұның алдындағы дәрісте қарастырған болатынбыз. Жалпы JavaScript тілінің операторлары, онда қолданылатын мәліметтер типтерін бүгін әрмен қарай жалғастырамыз. JavaScript тіліндегі объектілер, жалпы JavaScript-те барлығы объектілер болып табылады деп өткен дәрісте айтқан болатынбыз. Себебі бұл объектіге бағытталған бағдарламалау тілі. Жалпы объект бұл мәліметтер мен функциялар жиынынан тұратын бірыңғай конструкция болып табылады. Немесе JavaScript терминологиясында қасиет пен тәсілдердің жиынтығы болып табылады. Функция деп отырғанымыз бұнда тәсіл, метод деп, немесе айнымалы қасиет, свойство. Енді JavaScript тіліндегі объектілердің мынадай үш түрлі типі болады. Іштестірілген объектілер, браузердің объектілі моделін құрайтын объектілер және үшінші қолданушы объектілері. Іштестірілген объектілерге нелер жатады? Array объектісі, яғни массивтермен жұмыс жасауға арналған объекті бұл. Data объектісі, уақыт және мерзіммен жұмыс жасауға арналған. String объектісі, жолдармен жұмыс істеуге арналған. Қатарлармен, немесе масс объектісі, математикалық функцияларды орындауға арналған объекті. RegExp объектісі, регулярлық өрнектермен жұмысқа арналған объекті. Консул объектісі, бағдарлама кодын жөндеуге арналған объекті. Олардың бәрі іштестірілген объектілер. Енді браузер объектілеріне бұл жерде негізінен Window, документ, history объектілері де. Window объектісі браузер терезесімен жұмыс істеуге арналған. Документ объектісі HTML құжаттармен жұмыс істеуге арналған. History объектісі тарихпен жұмыс жасауға арналған объекті. Data объектісі бұл жерде дата 70-ші жылдың бірінші қаңтарынан бастап өткен миллисекундтар санын білдіреді. Бір тәулігіміз 86 миллион 400 мың миллисекунд. Дейт объектісінде қасиеттер қарастырылмайды. Күн мен уақыт әдістері қарастырылады бұнда. Set day, set date, set month, set time. Яғни set day деп отырғанымыз апта күндерін көрсетеді. Set date күндерді, set month ай, set time уақытты миллисекундпен көрсетеді. Мынада сол jet day. Jet day, jet month, jet time деген. Мына жерде мына мысалы келтірілген. Today new date, alert day, plus today jet day, alert time, plus today jet time. Бұл жерде бір ескеретін нәрсе, өткен дәрісте де айтылған болатын. Ескерту, яғни регистр бірдей емес, яғни жоғары регистр мен төменгі регистр екеуі бірдей болып қабылданбайды. Мысалы, үлкен әріптер мен, яғни кіші әріптер деп отырғанымыз. Мынау ағымдағы датаны шығаратын объектіміз. String объектісі, бұның қасиеті, length қасиеті, әдістер қолданатын char at, index of, яғни char at деп отырғанымыз таңбаны көрсетілген позицияға қайтарады, index of жолдағы, яғни ішкі жолдағы қайтарады. Яғни оның мәні минус бір болады, егер жолда ішкі жол табылмаса. Және бұдан да басқа тағы көптеген басқа әдістер бар. Кейін келесі қарастыратын масс объектісі, яғни математикалық функцияларды орындауға арналған объекті бұл. Масс row, яғни санның дәрежесін көрсетеді. Round, дөңгелек кюб, санға дейін. Масс scale деп отырғанымыз үлкен немесе тең болатын жоқ бүтін санды есептейді. Масс флоор деп отырғанымыз кіші немесе тең бүтін санды есептейді. Масс абсолют мәнді есептейді. Масс макс, яғни максимум мәнді, ең үлкен мәнді. Масс рандом кездейсоқ санды есептейді. Масс эсквард түр астында орнетті есептейді. Масс ро деп отырғанымыз көптің, мына мысалға масс ро үш түр үштеңгі деп отырғанымыз көптікті бірді есептейді. Әрі қарай яғни функциялар
JavaScript-тегі. Программалауда жалпы мынау бір командалар тобын бірнеше рет қайталауға тура келетін жағдайлар кездеседі көбіне. Егер қайталау бір орында болатын болса, онда while, for циклдар қолданылады. Ал егер кодтарды әр программаның әр жерінде қайталау қажет болса, оны тұтынушы функциясы ретінде жазу керек болады. Функциялар сипаттау және пайдалану дейді. Мысалы, now new function sum, яғни екі санның қосындысын есептеу, несі функциясы function sum a, return a plus b. Бұнда return командасы программада қолданылатын функция мәндерін анықтайды. Ол бірнешеу болуы да мүмкін, тіпті болмауы да мүмкін. Мына жерде мысалы екі санның қосындысын есептейтін, есептеуді шақыратын функция. Функция show message, бұл хабарламаны шығарады. Яғни show message деп отырғанымыз, айырып баршаңызға сәлем деген, яғни хабарламаны шығарады бір жерде. Енді бұл жерде функцияларды шақыруда айнымалылар локалды және глобалды болып екеге бөлініп, локалды айнымалы деп отырғанымыз. Function show message, бұл жерде локалды айнымалы, бар message, сәлем, мен, сұлтан мысалы. Alert message, хабарламаны шығару, яғни сәлем, мен, сұлтан деген show message. Яғни мынау бұл жерде қолданып тұрған неміз, айнымалымыз, мына message деген айнымалы, бұл локалды айнымалы, яғни ішкі деген сөз. Функцияның ішіндегі айнымалы деген сөз. Егер де біз мынадай қылып жазатын болсақ, show message, сосын alert message деп қойғанда, бұл жерде қате болып есептеледі. Себебі мына жерде айнымалы көрінбей тұр. Міндетті түрде мына айнымалыны жазуымыз керек біз. Келесі глобалды айнымалы немесе сыртқы айнымалы дейді. Бұл жерде бар username sultan, function show message, бар message сәлем мен, плюс username alert message. Яғни бұл жерде username деген айнымалымыз функцияның сыртында тұр, яғни сыртқы айнымалы деп аталады, немесе глобалды айнымалы дейді. Бар message, мысалы, мен сәлем плюс сәлем мен плюс username, біз мына айнымалыны қосамыз. Параметрлер, сондай-ақ параметрлер қолданатын функциядағы олардың түрлері мынадай болады. Қайтару мәні функцияда жаңа айтып кеттік, тұтынушы функциясы деген болады деп. Сол тұтынушы функциясы, мысалы, мына жерде check age, яғни жасты көрсету, иә, хабарлама шығарды. Мысалы, function check age, if age, яғни жасы 18 үлкен болса, return true, яғни не ақиқат мәнді береді, қайтарады. Әйтпесе сұрайды, яғни ата-ана рұқсат етті ме деген нені хабарламаны шығарады confirm функциясы. Мәселе немесе бар age prompt, сіздің жасыңыз, жасын сұрайды бұл жерде мына prompt тәсілі. Егер де жасы 18-ден үлкен болса, кіруге рұқсат бар, әйтпесе рұқсат жоқ деген хабарламаны шығарады. Жалпы қысқаша JavaScript тілінде қолданылатын оқиғалар, то есть объектілер туралы осы мына бекіту сұрақтары және де толық осы дәрістің нұсқасы менен мына сілтемеде арқылы танысасыздар. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет.